Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ядролық қарусыз әлем құру идеясы туралы ой талғамдарымен бұрын соңды жарияланбаған архивтік құжаттар Токио төрінде таныстырылады. Қазақстан Жапония ядросыз әлемге апарар жол атты халықаралық көрмесіне 350 жәдігер қойылады. Көрме 19 қыркүйекте Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті қоры мен кітапханасының ұйымдастыруымен Жапонияда Біріккен Ұлттар Ұйымы университетінде өтеді.